Ассаламу алейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз тағы да жаңарқаның төріндеміз. Еңбектесе ерінбейтін, темір көрсе илейтін ұста. Кәсібі шағын болса да шартарапқа есімі белгілі кәсіпкер Мұхатаев Мақсат ағамыздың шаңырағымен танысатын боламыз. Берекелі шаңырақпен бірге болып, арнамызға уақыттарыңыз ағайын. Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Мақсат аға, сіз бе? Иә. Yeah. Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы ма? Аллаға шүкір. Біз Асларна телеарнасынан келіп едік. Өзіңізді қазақ жұртына таныстырайық деп келдік шыны керек. Мынау цех па, не ол? Бүгін шеберхана. Шеберхана. Дәнекерлеу шеберханасы. Осы сварочный жұмыстар жүргізіледі бүгін. Сосын бізде бір пластмаспен бұйым жасаймыз, терезелер, есіктер. Бәрекелді. ПВХ. Жалпы негізгі бағытымыз осы дәнекерлеу жұмыстары. Мына темірмен көп айналысасыздар ғой? Темірмен осы бір 4-5 жылдай болды айналысқанымызға. Қолдан өзіміз үйіп шығарамыз. Бұл шеберхананы өзіңіз аштыңыз ба? Негізгі иә, өзімнен шеберханам. Осы біз алдында құрылыс жұмыстарында болатынбыз. Содан құрылыс жұмыстары азайғаннан кейін, оған сұраныс азайғаннан кейін мәселе бір шағын не салдық та, құрылыс көтердік те осы жерден. Әнім екеуміз, осы жаңағы пластигіміз бар, теміріміз бар, осымен айналысып жатқан жағдайымыз бар. Қазір қанша адам жұмыспен қамтып отырсыз? Бізде қазір 4 адам жұмыс істейді. Осы ауылдың тұрғындары ғой, иә? Жергілікті тұрғындар, бәрі жастар. Осында келген бір жаңағы дәнекерлеуші сварщик жігітіміз басында құр сварканы бір біріне тигізу білетін. Осы жерден қазір енді өзіме былай істесек қайтеді деп айтып отыратын жағдайға жетті. Қазір не жасап жатсыздар қазір? Қазір біз мына кезде міне бір тапсырыс келген даладағы отыратын орындыққа. Соның арқасында мына кезде өрнектетіп отырмын. Бізде мынау сонда оюдың бәрін өздеріңіз иесіздер ме? Өзіміз иеміз. Сосын мынандай өрнектер алдыртамыз Алматыдан. Сосын соларға жабыстырып әдемілеп келтіреміз. Бұл кәдімгі художественный ковка дейді, өрнектелген ою дей ма қазақша. Художественный орыстарда көп дамыған ғой, сондықтан соларда өмен кеткен художественный ковка келтіреді. Бұның бәрін безендірген кезде кәдімгі ғана Қытайдан шығып жатқан өрнектелген дуалдардан кем болмай шығады енді. Мына бір тұрған құралымыз мына дуалдардың бастарын иіп келтіретін 4-5 темірлер квадратный профиль дейді. Осыларды осымен иіп шығарамыз. Бұны да жаңағы осы ұлдарым, сварщик ұлдарым өздері интернеттен қарап отырып құрастырып алған дүние. Мынау жалпы құрылғыны өздеріңіз құрастырып алдыңыздар. Интернеттен қарап отырып, мынаны иетіндерді, мынаны бәрін бізде жаңағы сварочный аппарат пен пластиктің күйдіретін аппараты басқасын бәрі қолдан жасап алған дүниелер бұл кезде. Бағанағы екі құрылғыны сатып алғансыздар, қалғаны бәрін? Қалғанын өзі ұлдар құрастырып ала береді. Аллаға шүкір өнерлері бар қолдарында. Бәрекелді. Енді мысалы қолынан неше түрлі іс келетін жігіттер бірден бір кәсіп ашуға, бұндай шеберхана құруға бір батылы жетпей жатады ғой. Қандай бір оңай жолы бар? Сіздің өзіңіздің тәжірибеңізде бар. Енді бұлында біз ашқан бетте бұны да үлкен қып бастап неткен жоқпыз. Мына кезде алдында бір көлеңке тұрды, жайына біреу көлеңкеміз. Осының астында бір бар отырып жасадық. Өзіме деп жасағаным біреу сатып алайыншы деп айтып кетті. Сосын барып ойтуды да бұны неге әрі қарай көрмеске. Өз шынымен солай болған нәрсе. Одан кейін бір көршім келді де бір маған керек деді. Сонымен ойладық, осыны әрі қарай дамытайық енші. Содан бірінші жылына көлеңке де істедік. Одан кейін мынау құрылыс салдық, одан мынаны салдық. Одан мына біреу былтырхана салдым. Бұны да қосам енді алла қаласа іске деп жатырмын, кеңейтіп. Бұл кезде тағы бір не қосымша пластик сварка, енді бұл кезде стекловолокномен жұмыс істемекшіміз. Оның несін енді үйреніп жатырмық, Алматыдан барып үйреніп келеміз алла қаласа. Одан да көп дүниелер жасауға болады екен. Мысалы қандай? Мысалы қайықтар жасайды екен, күмбездер жасайды екен. Біз қазір темірмен, көресіздер, темірмен бір күмбез жасап жатырмық. Ол енді көтеріп қойғанға бәріне кран жалдау керек, жұмысы көп. Ана стекловолокно жеңіл екен, бірақ темірден мықты екен, шірімейді. Краскасы өзінде тұрады, пластик болып. Ол өте жақсы дүние екен.
Ода көп дүние жасайды екен. Машинелердің көз нелерін әдемілегенде ана бар ғой, жастар әдемілейді. Yeah, yeah. Соны сырттарын әдемілейді екен, осымен формасын шығарып алады да. Яғни болашақта осы жерден табылуы мүмкін ғой, Құдай қаласа. Алла қаласа келесі жылдары үш сол шығатын шығар деп отырмыз. Мына осы құрылысымыздың ішіне біз келтіреміз деп отырмыз соны. Бізді жасаған дүниелеріңізбен, жасайтын құрылғыларыңызбен таныстыра аласыз ба? Міне біздің шеберханамыз. Бәрі кең екен ғой іптер. Мынау күмбез бе? Бұл тас үстінен жасалып жатқан күмбез. Осы жерден өзі олар құрастырып жатыр. Яғни күмбезге дейін жасай бересіздер ғой. Енді қандай тапсырыс керек, бәрін жасаймыз, Аллаға шүкір. Мына жақта не құрылғылар? Бұл кезде бізде пластикалық терезелер, есіктер жасалады. Мыналар кеседі ғой? Бұл кесетін құрылғы, иә. Қаз... бұрыштап кеседі. Кесіп көрсете аласыз ба? Көрсетейік, аға. Саламат ұлым бар мына кезде. Көрсетіп берсін. Бізде көп жұмыскерлеріміз бүгін демалыста. Демалыс күн болғандықтан. Бұл ұлыңыз ба? Бұл үлкен ұлым. Қалай жабыстырамыз бір-бірін? Бұны бір-біріне күйдіреді. Евро стандарттағы терезелер шығарылады осыдан. Яғни анау екі бұрышты туралап алып, күйдіру арқылы, иә. Күйдіріп жабыстырасыз. Қондырғыдан күйдіреді бұны. Ұлыңыз да осы тірлікке бұрыннан бейім болды ма? Иә, жасынан үйреттік, еңбекке баулып, қазір осы жерде қандай өнім шығады, бізде бәрінен хабары бар. Дәнекерлік жұмысынан да, осы жұмыстардан да. Яғни осы жердің басқасында жүріп, көзбен көріп үйреніп алды ғой қысқасы. Көзбен көріп үйреніп отыр бәрін, ақы. Іс жүзінде үйреніп отыр. Өзіңіз бір арнайы оқуын оқыдыңыз ба осылардың? Біреу үйретті ма? Мен ешқандай оқуын оқымадым, бірақ та осы көрген нәрсемізді тез қабылдап, тез игеріп кететін Алла тағала өзі бір сондай не беріп қойды ма? Осыдан біз үкімет құлаған жылдан бастап, кеңес үкіметі құлаған жылдан бастап мен Алматыға кетіп қалдым да. Сол кезде өзбек ағайындар диван жасай бастады. Диван сату қатты дамыды ол жақта, Алматыда. Сол кезде мен солардың бір жолдасым арқылы жасаған дивандарын алып базарға сататын болды. Сол сатып жүріп кегенде қалай жасап жатқан процестерін көремді, олар көрсетпейді бізге үйреніп аласыңдар деп. Мен бір қарап кетем, екі қарап кетем. Осы мен үйрендім де, Алтай дегенде ауылға келіп, ауылда совхозда тұрады ағайындарым. Мен осы Жаңаарқан басына көшіп келдім өзім, сосын ағайын бауырларым жинап алдым да мынаны жасайық деп соны қолға алып, біраз сонымен жақсы табыстық. Бәрекелді. Содан басталды десеңші. Содан басталды, өзі өнер жолымыз өсті. Яғни адамның ынтасы болса, кез келген еңбекті үйреніп алады ғой, иә? Иә, бір талпыныс болса, Алла тағала өзі кетіреді дейтін. Бәрекелді. Дайын болды, саламат шығарып көрсете ғой. Міне мынадан бізде евро стандарт терезелер шығады осыдан. Ой, бәрекелді. Бұның енді нелігі, сапалылығы мына кезден тексеріледі. Мына кезде төрт ұяшық, четырех камерный дейтін ана, төрт ұяшық. Бұл үш ұяшық болғанда жылуды аз ұстайды. Енді бұның әрі қарайғы пластика, әрі қарайғы жұмысы әйнек салу. Бұған әйнек салады. Қайда саласыз? Әйнекті басқа жерде салынады бізде. Жасалынатын жер бөлек. Ал бұрышы төрт бұрышты күйінде әйнек салып жібересіздер, дайындап бересіздер. Дайын өнімдеріміз мына кезде тұр міне. Мынау бізде шыны әйнек, әйнек көздер. Мынаның арасында спейсер деп аталады. Бұл ауаны сақтап тұру үшін, бұның ішіне мына спейсердің ішіне силика гель деген мынандай порошоктары бар. Ұсақ. Мынаның ішінде бұл порошокты салғанда, мынаның ішіне толтырғанда бұның шынның ортасындағы ылғалды сорып тұрады ол. Сонда жазда жазда, иә, қыста ылғалды жылы сақтау үшін мынаның ішінде ауа қалмау керек. Ол өте қадағаланатын нәрсе. Оған біз мынандай тор көздерін жасаймыз. Жер үй болса мынандай үлкенін жасаймыз. Қабат үйлерге мынандай жасаймыз. Өйткені мынаны жасайтын себебіміз көбінесе ана қабат үйлерде балалар ашып құлап қалмау сақтандыру үшін қысқасын жасап осыны жасаған дұрыс деп айтамыз. Бұл жаңарқа да жалғыз сіздер ма бұндай жасайтын? Аллаға шүкір бізде бұндай жеті терезе жасайтын жер бар. Жаңағы дәнекерлік жұмыстардан бір үш төрт жасайтын жер бар. Бізде жалпы жаңарқада еңбекқор жігіттері, әркімнің бір кәсібі бар.
несібе Аллахтан деген. Сондықтан біз, мысалы, мен мынандай жасайын деп отырмын, көрсетші десе, біз оны тықпаймыз. Көрсетпейміз. Көрсетіп, үйретіп, былай жасайсын деп әрі қарай дамытуына көмектесеміз. Бірақ бәрін сұраныс көп, өйткені бізде құрылыс жақсы жүріп отыр қазір. Осы 3-4 жылдың көлемінде жастар жақсы үй көтеріп, шаңырақ көтеріп жатқандар, жаңадан үй салып жатқандар көп бізде. Жақсы, енді Алла ісіңізге береке берсін. Кәсібіңіздің табысын арттырсын, Алла қаласа, несібелеріңіз көп болсын. Біздің тілек сол енді. Онда үйге дастарханға жайласайық. Ал, Мақсат аға, кәсібіңізбен толық танысып шықтық. Алла берекесін берсін. Әмин. Енді мынау шаңырағыңыздың берекесін таныйық деп келіп отырмыз ғой. Қысқасы, сырма өсқаннан басқа ешкім танымай отырмыз. Бізге таныстырып өтсеңіз бауырларыңыз. Біз өзі 3 жыл 3 қызбыз. Мен ұлдан үлкені болған, менен үлкен апам Думан, жездем Сағадибек, енді ол кісі жұмыс бабымен келеді ме? Бұл апам кеп баған екен, мәдениет үйінде жұмыс істейді. Одан кейін қасымда тұрған кенже қарындасым, өз кенже қашан дерке болады ғой. Өзімнің қасымда, осы жанарқада тұрады, Еркінгүл. Одан кейін тетенім өзімнің Жәмсәп. Жаңағы сіз өздеріңіз көрген пластикалық терезелерге ие осы әншек. Осының өзі дөңгелетіп атқан жайы бар. Одан кейін кінім Дулат Қарағандыда тұрады. Шағын кәсібі бар өзінің. Одан соң ортада отырған менің жұбайым Гүлзада, қасындағы үлкен келінім Гауһар, одан кейінгі отырған кенже келінім Бағила. Осы Дулаттың келіншегі дәрігер мамандығы. Бала дәрігері осы биыл бітіріп, дипломын алып жұмыс бастап жатыр. Үлкен келінім мектепте істейді. Жұмабеков атындағы мектепте. Мына қасында отырған Сыпатай. Осы Еркінгүл қарындасымның жолдасы, күйеу балам қасымдағы. Одан кейін отырған, өздерін танып отырған кенже күйеу балам Сырым Әбісхан. Бәрекелді, Алла разы болсын. Шаңырағыңыз берекелі, несібелі болсын. Ұлы қыздарыңызды жаңағы ұсталықтан бөлек неге үйретіп жатырсыз тағы? Енді қыз балаларды аналары тәрбиелейді ғой қашанда. Сондықтан қыз балаларым енді үй шаруасы деген сияқты, оларға енді жастайынан үйреттік. Қыз баланың міндеті шаңырақтың ұйытқысы болып отыру. Ер адамдыққа сырттан табыс табу, өз менің ұстаным принципім сол. Союз құлағаннан кейін де келіншегім жұмыс істеймін дегенде мен жұмыс істемейсің, мен тапқанымды ұқсатып үйде отырсаң сол береке болады деп жұмыс істетпеген өзі негізі. Енді келін баяғы жұмыс істеп жатса, енді оқу бітіріп неткеннен кейін қазір бастап істеп жатыр ғой. Бірақ та негізі әрі қарай түпкінеде үйде әйел адам негізі шаңырақ. Яғни ер табыс тапса, әйел сол табысын адалдыққа жұмсаса жеткілікті ғой. Иә, өзі айтылады ғой. Әйел адам ер адамның бір сабақ жіптің өзін ер адамның рұқсатынсыз сыртқа шығармау керек деген сияқты. Ұлдардан үлкені өзіңіз. Бірақ енді Думан әпкемізден де бір ақыл сұрап, үлкен анаңыздай көретін шығарсыз е қазір. Әлбетте, өзі қазақ үлкенді неге тұтқан, сондықтан апамыз өзі. Мен ұлдан үлкен үй болып есептеліп отырған, мен үлкен апамыз, сіз көп нәрсені ақылдасып шешеміз. Өзі марқұм менің әкем ауырып жатқанда мынандай бір жағдай болды. Үлкен ағасы бар осы жерде, өзінен үлкен 80 жаста. Сол кісі келіп, қалын сұрауға келіпті. Содан ауырып қысылып жатыр. Қысылып жатқаннан кейін тезірек кетіп қалды. Кеттім деп айтпай кетті бір себебі. Не, мен тез уайымдатпайын, өзі келіп көңілін білейін деп. Содан кеткеннен кейін әкем айтады да, жаңағы ағам үндемей кетіп қалды, бірде мен өкпелеп кетті ме деп. Сосын мен айтамын, әке өзің ауырып отырсың, ол несіне уайымдайсыз десем, жоқ, үлкен өкпелемеу керек деп. Сондай принцип ұстанған. Біз де енді соны көргеннен кейін біз де соны ұстанамыз. Мен мысалы үлкен апама қарасам, інілерім менің шешімімсіз, менің ақылымсыз көп нәрсеге қозғалмайды. Үлкенге бойсынған сондай бір неміз бар. Қазір мына өзі заман құбылмалы, қоғамда
адамды адастырып жатыр ғой жан жақты. Осындай бір сынақтарға шыдай алмай ағайындардың өзі бір-бірімен алшақтап жатқан уақыттамыз. Ал сіздердің бауырмалдылықтарыңыз осы ұлдары ағаның, қыздары әккенің ақылына жүгіні ғой, а? Иә, солай болады өзі. Үлкендікі қашанда дұрыс, қатесі болса кейін негізде былай емес пе деп айта жатады. Өз-өз түсініп жатамыз қате болып кеткен. Бірақ науын қате деп айтпайды бізде. Дұрыс екен дейді де кейін кеп негізде былай істесе қалай болады екен деген сияқты. Майдалап келтіреді енді. Думан әпкен, біздің Мақсат ағамыздың бір балалық шағынан естеліктер айтыңызшы, болмаса ара қатынастарыңыз жайлы. Енді осы Мақсаттың осы кәсіпке баулыған осы бала кезінен басталған еді. Бала кезінде үйге жаңағы кемелгіште жасайтын, балаларға бесік, ағаштан ойыншық, жаңағыдай бесік ойып беріп, сондайлармен айналысқан. Жаңағыдай теледидардың астына қоятын столда, сондай өз қолымен жасап. Одан кішкене өсе келе жаңағыдай ағаштармен айналысып, өзі жаңағыдай мебель жасап, дивандар жасап жүрді үйде. Содан сол кезде мына Бекболат деген жаңағы ақке дейміз, сол кісінің шешесі байқады да, сол жаңағы Алматы жаққа жіберіп, бір жылдай ма? Жарты жылдай ма, сол жаққа жіберіп, жаңағы мебельдің қалай жасайтынын, ағаштарын үйрететін бір кісі содан үйреніп келді да, өзі осы жаңалық ауылында жаңағы диван, әртүрлі жиһаздар жасап жүрді. Одан кейін жаңағы неге кірді жаңағы? Құрылыста болды, осы мынаны безендірудің бәрін өздері жасап жүрді. Демек, үйдің бүкіл жаңағы осы әрлеудің бәрін өзі, сәндеу бәрін өзі жасады қолмен, я осы естіна нелердің бәрін өзі жасады. Одан кейін жаңағы неге кірді? Не жаңағы? ИП ашып жаңағындай кәсіпкер. Аха, кәсіп бастады жаңағы, пластикалық терезе жасай бастады, темір есікте жаңағы үйге жаңағындай вороталар жасады. Соның бәріне өзі осындай еңбектің арқасында жетіп жатыр. Сол енді бала кезінде екеуміз өзі бір-бірімізге тән болдық жаңағы. Үлкен шешеміз ауыз бекітетін, ораза ұстап ауыз бекітеді. Сонда жаңағы шешеміз мұғалім болды ғой. Шешеміз мұғалім болғанда айтатын, ай балалар, мен ұйықтап қалмайын, үштің кезінде оятыңдар, мен жаңағы енеме не беремін деп, жаңағы сәресі беремін деп. Содан екеуміз ойнаймыз үшке дейін. Сол бір күні ойнаймыз деп мен ұйықтап қалыппын, шаршап. Содан Мақсат қасында тұр, Думан, тұршы ойнайықшы, ойнайықшы деп жаңағы мен оятып алып жатыр. Ылғи сөйтіп. Сондағы кісі жаңағы анасын ұйықтатпау ғой? Иә, ұйықтатпау жаңағы. Ергесінде оятып. Иә, үлкен шешеміз жаңағы сәресінен қалып қоймау керек, аха, соның бәріне сол екеуміз бірімізге тән болып жаңағыдай өстік. Соның жаңағы екінші бауырым да сол жаңағы бірге істеп жүр. Жаңағы кіші ұл енді ол Қарағандыда жаңағы өзінің жеке кішігірім кәсібі бар. Бәрі сонда енді. Жалпы енді осы бауырларыңызды көріп жүрегіңіз бір тыныштауып жүреді ғой? Әрине, бұлар ертерек жаңағы Алла жолына түсті, соның бәріне қуанамыз. Мысалы қазір неше түрлі жағдай болып жатыр ғой енді, сол Алла жолына түскенге бәріміз де қуаныштымыз, балаларымыз да, жаңағы бауырымның балалары да бәрі Алла жолында. Тағы бір өзіңіз бір қызға қарайтындай қандай мінездер бар бұл кісінің? Негізі Мақсат өте бауырмал. Сол түннің өзінде мен жаңағыдай шақырып алып жатыр ғой. Аха, таныстырайық, балаларымыз бәрін көрсетейік деп. Бауырмал жаңағыдай біттей бір уже телефонмен сөйлескеннің өзінде де даусымыз бірдей емес, не болды, не болды деп уайымдай бастайды. Енді үлкен үйде осы үйде есептейміз ғой, бәріміз осы үйге жиналамыз. Той домалақта жаңағыдай есебі жиналыс бәрі осы Мақсаттың үйінде өтеді. Үлкен үйде осы үйде айтамыз Мақсаттың үйін. Яғни бірдеңеге ақылдасуға, мәслихат жасауға осы жаңа бәрі иә осы Мақсатқа келеміз. Балалардың бәрі осы жаңағы бәрі аға дейді, аға деп сөйлейді Мақсатты. Сол балаларымыздың бәріміз осы үйге жиналамыз тойда бәрінде. Не тілер едіңіз бауырыңызға? Балалардың амандығын, бауырларының амандығын тілеймін. Дендері сау осылай өзі, отбасымыз бәрі аман болсын екен деймін. Бала шағамыз бәрі, бауырларымыз бүтін болсын деймін. Апа, әсерлі әңгімеңізге Алла разы болсын, Құдай қаласа шаңырағыңызға береке тілейміз сіздің де. Енді асыларнамыздың өкілі ақын бауырымыз Сырым сіздерге күйеу бала болды ғой енді. Мынандай керемет дастарханның басында, әңгіменің ортасында қалай бір өлеңге қолқа салмаймыз? Осы қайын атасынан бұйрық болса, бір өлең оқып беретін шығар.
Я, мен де бағанадан бері осы әсерлі әңгімеге құлақ тұрып, шындығында қайын жұртқа келгеннен бір шабыттанып, бір екі ауыз өрең жазып отыр едім. Рұқсат болса соны оқып берейін. Ақын болу армансыз мүмкін бе еді, аңсамайды адамзат шіркіннені. Бес күн жалған өмірге мән кіргізер бесіктегі сәбидің бір күлгені. Әке сөзі, секілді хан жарлығы, баға соның парапар маржан құны, алақандай аялы ыстық әркез қардан аппақ анамның ақжаулығы. Алла ғана адамды қосалады, соны білген әулеттің хош амалы, төрде отырса қария қонақ күтіп аяқ кейін босатпай босағаны. Шықсам дейтін көңілден шырайым мен, жақсы елдің пейілі алайым кең, бабын тауып ерінің бағын табар, кірсем ғой деп жұмаққа жұбайым мен. Көп шаруа, мезгілсіз мезет еді, оны ойласаң өмірің тез өтеді, отбасыңның отырып ортасында бір кесе шай ішкенге не жетеді. Таңдай қағар талайлар тамсаны бақ, бұзылмайтын бірлік те барша қуат. Мерекелі болсыншы әр күніміз, берекелі болсыншы әр шаңырақ. Ой, бәрекелді. Міне, ақынға қара сөзден өлең оңай дегендей, бүкіл шаңырақтардың берекесін төрт ауыз сөзге сыйдырған күйіп алаңызға Алла разы болсын енді. Мақсат аға, сіздің шаңырағыңызды қимай, шырайлы дастарханыңызды қимай тұруға да ыңғайсызданып отырмыз. Сондықтан біз көрермендерімізбен қоштасып алайық. Ал құрметті қазақ елі қадірменді бауырлар, әр қазақтың шаңырағы дәл осындай берекеге, мерекеге толсын. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай. Аға, осы жаңғырқыда қымызды қалай боптай? Ол енді қалай ғой.